Требования безопасности при проведении работ. Жұмыстарды жүргізген кезде қауіпсіздік талаптары туралы әңгімелесейік пе? Каспий құбыры консорциумы нысандарына өту үшін сізге рұқсат қажет болады. Қауіптілігі жоғары жұмыстарды жүргізу үшін осы жұмыстарға рұқсат беретін құжат алу керек. Каспий құбыры консорциумы нысандарында жұмыстарды нысанға жіберу қажет болатын хатта көрсетілген қызметкерлер орындай алады. Соның қамын ертерек ойланыңыз. Осы қызметкерлердің тиісті біліктілігі болуы тиіс. Мысалы, электр қондырғыларды жұмыс істеу үшін оқытудан өту керек, және электр қауіпсіздігі жөнінде рұқсат тобын алу керек. Сонымен қатар жұмыстарды орындау үшін қызметкерлердің барлық қажетті жарамды жабдығы болуы тиіс. Бір қатар қосымша талаптарға назар аударыңыз. Олар экранда көрсетілген. Мердігер немесе қосалқы мердігер ұйымдарын Каспий құбыры консорциумы нысандарына жіберу алдында жұмыстарды жүргізу үшін рұқсат қағазы рәсімделеді. Каспий құбыры консорциумы нысандарында қауіптілігі жоғары жұмыстарды жүргізуге арналған жүктеме рұқсатын міндетті түрде алыңыз. Мысалы, қауіптілігі жоғары жұмыстарға отты, газ қаупі, жер қазу, жөндеу жұмыстары, биіктікте жұмыстар, сондай-ақ көтергіш құрылыстарды қолдану жұмыстары жатады. Демек, біз рұқсаттама, жарамды жабдық және жүктеме рұқсаты туралы әңгімелестік. Барлық қажетті құжаттарды рәсімдеуге және жабдықты тексеруді ұмытпаңыз. Сәттілік болсын, және келесі кездескенше.